Allahu akbar, Allahu akbar. Жалпы оразаның енді берер тәрбиесі көп қой. Оның барлығына әрине үлкен уақыт керек. Сонда да бір азғантай уақыттың ішінде бір маңызды бір нәрсені айтуға тырысайық. Аллах тағаланың сәттілігімен. Жалпы бәрімізге белгілі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның айтқан Аль-Кудси хадисінде Аллах тағаласының атынан сөйлеп. Яғни адам баласының күллі жасаған амалы өзінікі дейді. Яғни қандай бір сариқалы амал жасасаңыз, мейлі намаздан өзіне қарайтын болсаңыз, қажылық секілді құлшылықтарға қарайтын болсаңыз, дәрет алып жатқан кезіңіз болсын, Құран оқып жатқан кезіңіз болсын, осының барлығын жалпы атауы бір жинаққа атпен күллісі өзіңе. Тек оразаны айтпағанда дейді. Өйткені кез келген құлшылықты сіз жасайтын кезде, мысалы қазір бір Құран оқимын деп ниет жасасаңыз, дәрет алып, сіз бәлкім отырып 1 сағат Құран оқисыз. Бәлкім 30 минут Құран оқисыз. Яғни сіз 30 минут 1 сағат Алламен бірге болдыңыз. Алла тағаланың сізге қалаған сауабы, дайындаған несі, Алланың сізге разылығы, сізге назар аударып тұру, бәрі бір 30 минутқа, бір жарты сағатқа созылды деген дейміз. Намазға кірсек те сол. Ассаламу, жаңағы Аллаху акбар деп намазға кірдік біз, қасиетті мінәжатқа кіріп кеттік та, одан сәлем айтқан кезінде бір 10 минут өткен шығар, немесе бір 15 минут өткен шығар дегендей. Яғни қарап тұрсаңыз, кез келген амалда сізде арасы көп болса 1 сағат дегендей нәрселер болады. Қажылыққа барған кезде де, о жақта да бір 4 негізгі амалдардың бәрін өз қарайтын болсаңыз, бір 4-5 күнде бітіп кететін нәрсе. Сонда тек оразаны айтпағанда дейді. Өйткені оразада сіз Рамазан айы кірген кезде ихрамға кірдіңіз, қажылық сияқты. Немесе намазға кірдіңіз, Аллаху акбар дегеніз. Сіз әлі шыққан жоқсыз. 16 күн болды ма? 17. Сізге әлі 14 күн бар. Шығамайсыз. Сіз 1 ай түн, күндіз Алланыксыз. Сол себептен Алла тағала оразаны айтпағанда дейді. Оразаны айтпағанда күллі амалың өзіңе, тек ораза мен үшін дейді. Яғни басқа амалдардың сауабын әйтеуір бір есеп бойынша аласың. Алланың өзінің есебі бар, қойылған есептері бар. Сол есеп бойынша аласың. Раманың есебін арнайы жасаймын өзім дейді. Бұл үшін өзім арнайы сыйлық беремін деп, оны басқаша алады да. Соқтан шайтан да енді тыныш жүрмейді. Олардың да байланбағандары бар ғой, әркімнің қасындағы шайтаны бар. Ол ешқашан қасынан кетпейді. Кешегі ана Қоф сүресінде де айтқандай, кәпір адам өзінің жаңағы шайтанымен бірге келген кезде қасында жүрген. Сол күні бірақ көреді ғой, түрін. Оған дейін көрмеген де оны. Бірақ ол әрдайым қасында болған, ғұмыры біткенше. Сонда айтады, қойла қоринуху, роббана мәәт қойтуху. Раббымыз мен емес бұны шектен шығарып осындай қойған қияметке дейін. Валакин кана фи долалин бағид. Бұл өзі ұзақ адасуда жүрген адам еді. Мен бұл қасында жүріп, ол менің айтқанымнан да бұл басқасын істей беретін дегенде. Сондай мағынада бір нәрсе болады. Сондықтан сол әркімнің қасында жүрген қарины да осы Рамазан айының өте қымбат екенін біледі. Сондықтан жаңағы Алла үшін менікі деп тұрған, менікі деп тұрған құлшылығымызды бұзуды қалайды. Яғни біз енді барлығымыздың қолымыздан келіп жатқан нәрсеміз бар. Ол таңертеңнен кешке дейін біз судан, тамақтан ажырадық. Бұл енді фиқ кітабындағы анықтамасы оразаның. Судан таң атқаннан кеш бітқанға дейін тамақ пен судан тыйылсаң, оразаң дұрыс болды деген. Бірақ ол оразаның негізгі жаңағы
Алла тағаланың қасындағы ақиқат ол емес та. Ол тек бастамасы. Одан кейін ары қарай оған пайғамбарымыз саллаллаху дизайн береді. Мысалы ол келеді да бір күні пайғамбарымыз былай деп айтады. Біз бәріміз жаңағы таңертеңнен кешке дейін тамақ пісірудан сол жеткілікті деп жүрген кезімізде пайғамбарымыз саллаллаху айтады. Кімде-кім жалған сөйлеуден, оның ішіне енді бір өсиет, ғайбаттар да кіре береді, жалғанның ішінде ғой бәрі. Адам өйткені ойынан, көңілінен шығып жатқан нәрселер ғой. Біреудің өмірін бұзып жіберуі мүмкін мысалы. Біреудің қарым-қатынастарын бұзып жіберуі мүмкін, біреудің ойын бұзып жіберуі мүмкін. Сондай жалған сөздерді кім тастамаса, білімсіз істерді айналысуды доғармаса, онда оның таңертеңнен кешке дейін тамақ пен судан тыйылғаны Аллаға қажет емес. Сондықтан да пайғамбарымыз салсам бізге өте жаны ашиды. Егер сіз сұрасаңыз, мен үшін, мен өзіме бір жақын адам сияқты болады ғой, әркім өзіне қараса, әркім өзіне ең жақын нәрсе сияқты көрінеді да, бір жамандықтан сақтау, жақсылыққа қарай итермелеп тұратын. Сонда Алла тағала айтады, негізінде Аллахтың елшісі саған сенің өзіңнен де жақынырақ дейді. Ан-набию ауля бил муъминина мин анфусихим деп Ахзаб сүресінде айтады. Ол пайғамбар мүъминдер үшін соншалықты жақын, тіпті мүъминдердің жаны өзіне ондай жақын емес дейді. Сол біз өзімізге жақын емес кезіміз, өзімізге қиянат жасап қоятын кездерімізді. Алланың айтқанындай істемейміз да, басқаша істеп жүреміз. Сонымен Алланың алдында күнә тауып аламыз. Енді пайғамбарымыз бұл оразамызды сіздің оразаңызға, ұстап жүрген оразаңызға пайғамбар сіз уайымдағаннан да қатты уайымдайды да. Сонымен бір сөзбен ғана түсіндіруге тырысады. Бұл қандай сөз деген кезде, егер сізге ораза болған күні біреу келіп төбелес ашқысы келсе, немесе ұрыс ашқысы келсе, сен тек мен ораза едім деп айта салды. Яғни ораза айындағы еркектігің физикалық тұрғыдан болсын, моральдық тұрғыдан болсын, сенің ең күштілігің сол сөзді қуанып айта алу. Егер оны солай қуанып айта алмасаң, проблема бар. Еркектігінде, ораза айында. Жаңағындай бір күштілігінде де. Неге? Өйткені ол Алла үшін. Алла менікі деді ғой, атақ қойды да. Бұл сенікі демес енді. Былайша айтқанда. Атау солай әдемі қызықтырды да сауданы. Бұл менікі деді, ораза мен үшін деді да. Енді ол Алла, ұлы әлемдердің Раббысына ұсынып атқан нәрсең. Ол жерде айып болмау керек. Қаншалықты дәрежеде айып болмау керек. Жаңағы дефект деп сұрасаңыз, пайғамбарымыз айтады, жаңағындай төбелес ашқан кездерде де мінез тұрғысынан, сөз тұрғысынан, эмоция тұрғысынан ештеңе бүлдіріп қойып жүрме. Мен ораза едім деп айта салды. Яғни мен ораза деген сөз, мен Алланыкімін қазір. Мен өзімдікі емеспін. Өзімдікі болсам, саған сауал жүріп, саған жауап қайтарушы едім. Мен өзімдікінде істей алмаймын қазір. Көрдіңіз, өйткені сіз өткенде Рамазан айы басталған кезде кіріп кеткенсіз Аллаға. Сізге қазір ассаламу алейкум деп аяқталғанға дейін айтатын күнге дейін сізге болмайды жаңағыдай бірдеңені істеп жүреді. Қаншалықты дәлізі әдемі дегенде. Сондықтан да бұл айдың осы хадистердің пайғамбарымыздың бізге түсіндіретіні, сен Алланы танысаң, Аллаға амалыңды өте қастерлі түрде ұсынасың. Қалай болса солай ұсынылатын нәрсе емес. Кеше мысалы Адам алейхиссаламның екі баласы, ата Алла құрбандық дайындауларын бұйырған кезде екеуі де Аллаға құрбандық ұсынады да. Біреуінен қабыл алынды, өйткені ол ең жақсысын берген да Аллаға. Өзінің жаңағы егін өніміндегі нәрселердің жеміс пен егін көкөністермен айналысқан, ол шифруктымен астық, дәнді дақылдар, соның ең жақсы сапалыларын әкеп қойған ғой Алланың алдына. Соны Алла тағала от жіберіп қабылдап алып кетті. Ал екіншісі болмайтын бір жаңағыдай нәрселердің әкелген деген нәрсе. Сол секілді ұсынып атқан нәрсен ол сенің тағдырың біріншіден. Егер оны Алла қабылдамаса, сен біттің деген сөз. Мұсылманның байлығы қай жерде десеңіз, немесе пақырлығы қай жерде, менің пақырлық нүктем қай жерде. Мысалы айтайық, менде үлкен үй бар, үлкен жаңағы бақшалар бар, үлкен менде саудалар бар дейік. Бірақ мен бір амалды істеген кезімде менің пақырлығым соншалық
Алла қабыл етпесе оны, мен пақырмын болды. Менің жаңа бүкіл мүлкім көмектеспейді. Оны Алла Тағаланың қабыл етуіне. Өйткені оны тек Алла шешеді. Ол оны қабыл етеді, не қабыл етпейді. Осы нәрсе бар да. Сондықтан мен сол пақырлығым менің сол жерде тұр. Ол қабыл етпесе, менде түк жоқ. Сол үшін Мүъминун сүресінде Алла Тағала олардың бір сипаттарын келтіреді. Аллазина ю'туна ма атау ва кулубукум важила аннакум илайхи раджиун. Олар өздерінің істейтіндерін істеп болған соң, жүректері қорқады дейді. Раббыларына ертең қайтамыз ғой деп. Сол кезде Айша анамыз айтады: "Ей Аллахтың елшісі, істейтіндерін істеп болған соң" деген сөз, істейтін күнәларын істеп болған соң ба? Мысалы біреу арақ ішті, біреу тағы зина жасады, біреу тағы біреуді ұрлады, сосын қорқып жатқандарды айтып тұрма дейді. Яғни сондай мұсылмандарды айтып тұрма дегенде, жоқ, сен дұрыс түсінбедің аятты дейді. Бұл жерде намазын оқыған, оразасын ұстаған, қажылығын жасаған, садақасын берген, бірақ қабыл етпей қалса қайтем деп қорқып тұрған мүминдерді айтты дейді. Осы мүминнің бағасы қай жерде екен? Сен өзіңнің пақыр екеніңді ешқашан ұмытпа. Алла Тағала соны Мұхаммад сүресінде де айтады. Ең соңғы аятында. Валлахул ғанию ва антумул фуқара. Алла Тағала бай дейді, сендер пақырсыңдар дейді. Аш. Осыған келісіп алайық дейді. Мен осыған келісіп алу керек. Әйтпесе мен ұтып кетуім мүмкін. Құтырып кетуім мүмкін. Алла Тағала сондай бір қағидаларды үйретеді. Мен баймын, сен пақырсың, осыған келісіп алайық дейді. Сондықтан да міне біз осы Рамазан айында осыны соншалықты суреттеді бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Енді қадір түні келе жатыр ертең. Оның сауабы қандай? Бәленбай жылдар, 81-ден жылдың сауабын бергелі тұр. Бірақ енді бұның бәрі қабыл етіледі. Сол қабыл ету үшін мен осы айда Алла Тағала қабыл етсін деген бір күйменде болу керек. Сол күйдің біреуі ретінде пайғамбарымыз бағананы айтып тұр. Мен оразамын деп қоя сал дейді. Тіпті үйде бастап осыны. Бәлкім далада сіз бұндай нәрсеге Рамазан айы бойы ұрынбайтын шығарсыз. Үйдің өзінде бір нәрсе дұрыс тұрмай қалса, әшейінде сіз неге бұлай тұр деп айтасыз. Айта алмайсыз Рамазанда. Сізге бәрібір қазір қалай тұрғаны. Бүтін үйінің қазір ананың ана жерде тұрғаны ма, ананың мына жерде тұрғаны ма, маған қазір оразамның қабыл болғаны керек. Жаңағындай бір үйдегі әйеліңізбен бір болып қалуы мүмкін, баламен болып, әйтеуір болады ғой, бір туысқан бір нәрсе ойдағыдай, саудада досыңыз. Сондай кездерде Алла Тағала біздің көңілімізді сынайды. Сынақ болмаған кездерде біз әдеміміз. Сол әдемі кезімізде Алла Тағала қиямет күнін дәлелдеп береді бізге. Сені сынамағандықтан әдемі болғансың. Сөзі саған түк жоқ ол жерде. Сені ол жерде мақтайтын да ақтайтын да нәрсе жоқ. Не просто сынамаған. Бірақ сынаған кезде ол не істейді? Біздің ақиқатымыз білініп қалады. Бір кішкене тәкаппарлық бар сияқты, дәлелдегім келіп тұр да, анау жеңіп бара жатқан сияқты дегендей нәрселер. Немесе сен ораза едің, жаңағы сөздің өзінде айтқым келген кезде, мен негізі ораза едім, әйтпесе деген сөзді қосқым келіп тұр. Адамда осындай нәрсе бізде бар ғой. Енді бұлайды Алланыкім дегеннен кейін Алланыкі болып қалу керек. Біз қазір Аллаға дәлелдеу керекпіз өзіміз. Бізге керек жоқ ешкімге ештеңе дәлелдеп. Біреуден қорықпайтындығыңды, батыр екендігіңді, қандай керемет тарих жасағаның қызық емес. Өйткені Алла Тағала не деп айтады? Фәлә тузакку анфусакум, Нәжм сүресінде айтады. Өзіңді ақтамай ақ қойсашы дейді жаңағыдай сынақтардың кезінде. Неғыласың дейді дәлелдеп. Хуа а'ламу биман иттақа. Алла біледі ғой дейді кімнің қорқып жүргенін. Болды. Сондықтан сондай жағдайларда оразаның кезінде осындай керемет амал қабыл болу үшін ода айып болмау керек. Мен соған қарай жұмыс жасау керек. Біз өте жылтыр қыла алмаймыз біз. Сол үшін ол жылтыр қыла алмаған жерлерімізде енді өкініп Алладан кешірім сұрап пітір садақамен жамаймыз. Сондықтан пітір садақасының өзінде де жаңағы осындай айтылыпты ғой деген нәрсе емес. Кішкене өзінің қателіктеріне қарап. Түсіндіңіз ба? Өйткені сахабалар бізге түсіндіргендей, мүмин өзінің күнәсін еске алса, бір құлап кеткелі тұрған таудың астында отырғандай көреді дейді. Ал мұнафық бір шығынды қағаз жүргендей болады. Яғни бір 400-400 істеп кетсек те болады. Яғни бұл жерден кімге Алла жағдай беріп жатса, кішкене күнәнің орнын ойып көр да, үлкен қылып көр.
сондай сондықтан жаңағы садақа беретін кезде де кішкене сондай нәрселерді бүйтіп кәдімгідей жамайтындай, ана растворды да бір тастаған аямай салсашы дейді ғой, сол сияқты бір жаңағыда өзіміздің жамауымыз сол біздің. Сондықтан Рамазан айында бізге керекті ең жақсы нәрсе, мына тіл қашан түзеледі деген сұрақ туса, ой түзелмей, ой таза болмайынша тіл ешқашан түзелмейді. Ол мүмкін емес оның түзелуі да. Ойды сондықтан пайғамбарымыз салсам бізге мынандай әдемі келтіріп қойған. Мысалы, мына кісі мұсылман бауырыңыз, сіз бұл кісіден 10 жыл бұрын бастағансыз намазды, 20 жыл бұрын бастағансыз. Бұл кісі кеше ғана келді. Алла тағала юдхилу фи рахматихи ман яша дейді. Фатх сүресінде Алла тағала өзінің рахымына кімді қаласа соны кіргізеді. Менімен ақылдаспайды. Менің ойымда болмаған. Ол кісі намазға келеді деген. Кейбір адамдар айтып қалған ғой кезінде, Омар келе қоймас, есеге келмесе деп. Бірақ келтірді ғой Алла тағала. Сол сіздің ойыңызға кіріп шықпаған адамның өзінің біреуін исламға алып келуі сізге арналған сынақ. Именно сізге арналған сынақ. Не айтар екенсің деп. Өйткені ата біздің көңілімізге қарамайды. Бұл юдей халқын құртқан нәрсе болса, өзімшіл болған олар. Тек ол қалаған адам болу керек болған. Ана мансапта немесе дінде олар қаламаған адам болмау керек. Алла тағала соқтан олар қаламаған пайғамбарларды әкелгенде, олар тіпті сол пайғамбарларды өлтіруге барған. Көрдіңіз бе? Сол өзімшілдік деген нәрсемен пайғамбарымыздың үмбеті де сыналады. Содан тазалану керек та. Оның жолы оңай. Айтып отырық қой. Сіз 30 жыл болды да. Сосын мынадай бір адам келді, Алла тағаланың қалауымен келді. Енді не істеймін? Бұның қандай хақысы бар менде деймін ғой енді. Бұның 3 хақысы бар дейді Алла тағала. Маған не қойылып жатыр да? Жаңа ғана кірген ол кім сонша? Мен оның алдында бір 3 хақты атқаратындай дегендей адамда не болу? Алла тағала осылай сынайды. Біріншіден дейді, бұл кісінің мал мүлкі харам дейді саған. Соншалықты қастерлі дейді. Қол суға болмайды дейді. Екіншіден бұның жаны да сондай, оған қол суға болмайды. Үшіншісі, бұл туралы жаман ой ойлауға хақым жоқ дейді. Осы 3 хақы арқылы мен қағбадан артық дейді. Қағба бір-ақ тұрғыдан қастерлі сіздің құбылаңыз. Намазда немесе тауап жасаған кезде мен 3 тұрғыдан қастерлі. Соның ішінде ең маңыздысы жаңағы ол туралы менде жаман ой болмау керек. Қашан менде жаман ой болмайды, менің тілім болды, сөйлей алмайды ғой енді. Қашан тіл сөйлей береді? Ол сондай ғой деймін деген нәрсе неге тіл сөйледі? Өйткені ол ойлады. Менің олай ойлауға хақым жоқ. Бұл кісі 20 жыл, 30 жыл жаңағыда айттым ғой. Енді ғана келіп тұрды. Сонда да сондай хақысы бар. Өйткені Алла тағала оны иманды бергенде сол хақысымен қоса береді. Мен одан 40 жыл бұрын дінде жүрсем де, маған оның хақысын міндеттейді. Осы нәрсе болмаса, тәртіп болмайды жерінде. Сондықтан оразаның кезіндегі бір жақсы амалдардың бірі, ойды таза ұстауға тырысыңыз. Неге үйтті екен, неге бүйтті екен деген ойлар мысалы. Оларды баяғыда жеңетін уақытымыз келді біздің. Оны жеңбесек болмайды. Сол ойларды біз жеңе алмағаннан кейін, біз тіпті ана WhatsApp-тағы, Telegram-дағы бір ақпараттар келіп жатады ғой. Ертең осындай болады екен, бүрсі күні бүйтеді екен, бір жылдан кейін мына жақ болады екен, одан кейін Қытай келеді екен. Әртүрлі нәрселер, ақпараттар, Алла тағала сынақтары. Ма кана Аллаху лиютлихакум алал ғойби дейді. Алла тағала ешқашан сендерге ғайыпты ашпайды дейді. Ертең не болады? Ертең бірдеңелер болуы мүмкін шында да. Кеңес үкіметі де болған. Оны да ойлаған жоқ та болады деп. Бірақ жалпы біздің тілейтін нәрсеміз не жағдай болса да Алла тағала бізді сол жағдайға құл қылмайды. Егер 2 шартты орындасаңдар, халық ретінде, халықтың деңгейінде. Яғни интумину ва таттақу фалакум ажрун азим. Жаңағы аят деген айтып отыр. Мен ғайыпты ашпаймын сендерге. Бірақ иман мен тақуалықты ұстап берсеңдер, сендерге күшті сыйлық болады. Дүниеде де. Яғни бізбен ешкім ойнай алмайды. Өйткені бізді ақпараттар Телеграмдағы құбылтамайды. Біз өзгермейміз оған. Құдай тағала хақ деген нәрсені өзгермейді. Хаққа сенген мұмин. Оны да анау ақпараттар өзгертемейді. Сен сонша жыл намаз оқып, тахаджуд оқып жүр, ораза ұстап жүр, бір ақпараттың артында кете берсе не болады ол?
Сондықтан Алла тағала бізге Ниса сүресінде бұндай нәрсе әйелдердің мінезіне тән екендігін жаңағы баяндап отырып, именно Ниса сүресінде, әйелдер деп аталатын сүреде бізге осы нәрсені айтады. وَإِذَا جَاءَكُمْ أَمْرٌ مِنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ Қашан мұъминдердің арасына бір қауіп төнейін деп тұр екен деген хабар келе қалса, немесе қауіп төнейін деп тұрған, бірақ қауіп болмайды екен, бәрі аман екен деген әйтеуір бір хабарды айта салса, әзәғу бихи, мұъмин қоғамы соны өз араларында таратып жібереді, елшінің алдына апармай жатып дейді. Сол таратып жіберген кездерінде негізі үлкен жамандыққа душар болар едім деп айтсаңдар, егер мен өзімнің кеңшілігіммен, рахыммен сақтап отырмаған дейді Алла. Сондықтан уәләулә фадлуллахи алейкум ва рахматуху. Сендерге Алланың кеңшілігі мен рахымы болмаса еді, латтабаътумуш шайтана илля қалила. Азғантай бір тақуа сандығын айтпағанда, қалғандарының күллісі міндетті түрде шайтанға еріп кетеді. Яғни фитнаның көкесі болатын еді елде. Сол фитнаның бәрін намаз оқитындар жасайтын еді. Ойлаңыз. Өйткені ақпараттар, неше түрлі нәрселер бізді ол нәрсе қозғалтамайды. Өйткені болатын нәрсе ол о баста жазылып қойылған нәрсе. Бізге ең қиын нәрсе, біз жаңағы иман мен тақуалықты қойып бермесек Аллаға, сол үшін болатын нәрсе, ол сол қорлық. Ал басқа нәрсе бізді қинамайды ол. Жер Алланыкі, ол мүмкін емес. Алла тағала бізге бір жақсылықты осындай иманның бәрін әкеле жатып, бостан босқа бізді бір сынаққа салып қойды. Сондықтан иншалла, егер біз пиғылымызды Аллаға қарай өзгертетін болсақ, сол біздің жаңағы өзімшілдігіміз бар, арамызда тәкаппарлық бар, біреуде жаңағындай нәрсені сүйеді, біреу мансапқорлық сүйеді, біреу сол жаңағы иудейлердің үйретіп тастаған, осы қоғамға сүйіп тастаған мінездер бар. Сол мінездер біздің бойларымызда жүр кішкене. Сол мінездердің кесірінен ғана біз ұрынып қалуымыз мүмкін. Өзімізге Алла тағаланың бергелі тұрған бір жақсылығынан біз солай айырылып қалуымыз мүмкін. Тағдыр деген нәрсе сол. Тағдырда мысалы бүгін осынша сауап жазылған, таңертең таң күн шыққан кезде сондай бір сауаппен шыққан. Ол сауапта мен алуыма болатын еді. Бірақ мен оны алатын уақытта мен жаңағындай жалқаулық жасадым ба, басқа бір шаруалармен айналысып жүрдім да, мен өзімді өзім махрум қалтадым одан. Аған бүгінгі күн солай жазылған Алланың білімінде бұрында. Егер мен оны уайымдап, оны сауабын жібермеуге тырысқан кезімде, мен сауаппен батыратын едім мына түнде деген нәрсе. Тағдырым солай жазылады. Ол тағдыр деген Алланың білімі ғой. Білімінде болғанда бізбен не істейді. Мысалы Ухуд шайқатына қараңыз. Ухуд шайқасында жеңіп келе жаттыңдар дейді. Лақауды садақакумуллаху бағытақу. Алла тағала сендерге Ухуд шайқасының басында өзінің берген уәдесін растап келе жатқан еді. Яғни жеңіп келе жаттыңдар. Хатта тахуссунакум биизнилла. Алланың рұқсатымен оларды жеңіп келе жатқан едіңдер дейді. Бір кезде келдіңдер де бұзылдыңдар дейді. Алла тағала ешсе таудан түспе деп түсіп кеттіңдер. Сөйтіп қош түсейікші деп ана ол жаққа қарай кеттіңдер. Сөйтіп сол жерде дүниені қалайтындарың, ақыретті қалайтындарың маған айқын көрінді да. Өліп қала жаздадыңдар, мен аман алып қалдым дейді. Мен сендердің мүшриктердің қолдарынан аман алып қалған сол жерде. Күлімді қыржы беретін дейді. Өйткені мен сендерге бәрібір мейірімдімін дейді. Өйткені сен өкінетін адамсың ғой дейді де ертең. Жылап кешірім сұрайтын маған сол түрің жеткілікті дейді. Сол үшін мен сені олардан құтқарып қалдым, оларда ешқандай тәуба да жоқ дейді. Сол секілді иншалла болашақтағы жақсылықтың келуі немесе бір жаңағындай жамандықтың келуі деген нәрсеге үмбеттің өзі үлес қосады. Бұл Алла тағаланың тапсырмасы қиын емес. Имандылық, тақуалық. Қай жерде бізге сабырлы бол деді, сол жерде сабырлы бол. Қай жерде табанды бол дейді, табанды боламыз. Қай жерде шүкірлі бол дейді, шүкірлі боламыз. Біз Алланың айтқанымен жүретін болсақ, еркегімізде, әйелімізде иншалла. Мынау Рамазан айы сол принципті, характерді қалыптасуға өте лайықты айда. Бір ай ғой енді. Соқтан осы нәрсені біз жақсы атқаратын болсақ, Алла тағала бізді ешкімге қимайды. Біз құлымыз, бірақ бәрібір сол Алла тағаланың айтқанымен жүргеніміз үшін біз мына бүкіл әлемде ана жұлдыздарынан да артық жарқыраймыз Алланың алдында. Егер Алланың айтқанымен жүрген болсақ та біз. Сондықтан сол арқылы ғана бізді Аллаға жақындататын нәрсе сол да. Біз Алла тағалаға дүниеде де ақыретте де иншалла тек солай ғана жақындай аламыз. Берген өзінің орны бар. Осы оның үстіне Мұхаммед пайғамбардың үмбетінің керемет екендігін бүгін дәлелдеу бүгінгі заманда біздің мойында тұр ғой.
Бізден кейінгі ұрпақта біз білмейміз қалай болатынын. Ол ұрпақ біздің бойда көрмесе бұл дінде қасиетті тұрғыдан, құр ритуал мағынасында емес жаңағыдай. Намаз оқу бұл действительно қасиетті, қастерлі нәрсе екенін көрмесе ол қызымыз, олар одан кейін бұны ондай дәрежеде ұстай алмайды. Өздеріңіз де байқап жүрсіздер ғой, намаз оқы деп балаңызға қайта-қайта айтасыз, дұрыс па? Сіз болмасаңыз тастап кетуі мүмкін ғой. Осылай тастап кетілген кеңес үкіметінің алдында. Олар қорқып тастап кеткен. Жаңа қысымнан. А біз тоқшылықтан тастап кетуіміз керек. Ол үшін сіздің уайымдайтын нәрсеңіз өзіңіздің отбасыңыз. Сол отбасыңыздың өзін керемет қылып қалыптастыра жатсаңыз, иншалла. Ол үлкен жұмыс ол. Анандай мешіттегі бір болып жатқан нәрселер, анда болып жатқан нәрселерге басыңды қатыра бермеңіз, әртүрлі нәрселерге араласып. Бәрібір жоқ түк істей алмайсың. Бірақ отбасың бұл сен шын мәнінде берілген сенің бақытың да. Сен ең қымбатты адамдарың сол жерде. Осы отбасыңның өзін қиямет күніне әдемі қылып қиласаң, сен үлкен жұмыс бітірдің. Осы жерде отырған әркім өзінің отбасын солай реттейтін болса қазір, онда мына отырғанның бәрі қоғам емес пе? Онда қоғамның бір бөлігі күшті болды емес пе? Сол жұмыстар иншалла тағала бәрімізге нәсіп етсін.